достар, мен бүгін өзімнің өмірімде маңызды орын алатын тақырыптардың бірі психологияда жақсы қыз синдромы деп аталатын синдром туралы айтқым келіп отыр. Адамдар балаларын тәрбиелеген кезде өте жуас қылып, момын қылып тәрбиелейді. Тыныш отыр, айғайлама, жылама, үніңді шығарма деген сияқты сөздерді айта бергендіктен бағанағы баланың санасы таза емес пе? Таза санаға жаңадан нейрондар қалыптаса бастайды. Ол кезде оңай, тез қалыптасып кетеді. Кішкентай күнімізде біз таза бет сияқты бүкіл нәрсені сіңіре береміз, гүлпа сияқты сіңіре береміз. Солай айғайлауға болмайды екен, тыныш жүру керек екен. Мен айғайласам, мен өзім правамды қорғасам, маған қауіпсіз, маған қауіп төнуі мүмкін. Мен үлкендерге ұнамай қалуым мүмкін, мен басқалардың көңілінен шықпай қалуым мүмкін, мені жақсы көрмей қалуы мүмкін, мені үйден қуып шығуы мүмкін деп бала қате ойлап тұжырым жасайды да, миы сол паттернді, нейрондарды миында қалдырып қояды. Нейрондар үлкейген кезде уже автоматты түрде адамның өмірінде қызмет ететін болады. Мысалы, біреу келіп айғайлап кетсе де, сен өзіңнің праваңды қорғай алмайсың деген секілді. Немесе өз ойыңды ашық айтқың келмейді. Мысалы, мен магистратураға оқып жүрген кезде бізге куратор күшті бір сұрақ қойды. Менде жақсы бір идеялар, жаңағы өзімнің ойым болған. Мен білмеймін, талпы адамнан қорықтым ба, өз ойымды айтқан жоқпын. Мен сол кезден бастап уже байқай бастадым, мен неге олай жасырын жүргенді жақсы көремін, неге мен өз ойымды айта алмаймын деген сияқты. Сол сәттен бастап мен бойымда жақсы қыздың синдромы бар екенін білдім. Бұл синдромнан арылудамын, бірақ бұл оңай емес. Бұл көп жұмысты талап етеді. Өйткені бұл бүкіл клеточный уровеньде қалып қойған информация, оны өзгерту енді шақ-шақтан басталады деп ойлаймын.